Сәлеметсіздер ме оқушылар, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге 11-сыныптың 4-ші сан бойынша жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Бізде бөлім мәдениеттің дамы бөлімі бойынша жиынтық бағалау тақырыбы әлемнің ең ірі мұражайлары, адамзаттың тарихи зерттеудің қазынасы, заманауи өнердің даму тенденциялары, тарихи оқиғалар контекстіндегі құндылықтарды өзгеруі. Оқу мақсаты әлемнің ең ірі мұражайларын зерттеп, ерекшеліктерін анықтау. Бұқаралық мәдениеттің ерекшеліктерін түсіндіріп, оның қазіргі қоғамға әсерін талдау. Дәйекті қорытындыларды жасай отырып, тарихи даму контекстіндегі рухани адамгершілік құндылықтарын өзгерту мысалдарын өзгерту. Бағалау критерийі, яғни мұражайларды зерттеп, ерекшеліктерін көрсететін боласыздар. Бұқаралық мәдениеттің ерекшеліктерін анықтайсыздар, яғни қоғамға әсерін көрсететін боласыздар. Рухани адамгершілік құндылықтардың өзгеруін анықтайсыздар, яғни нақты тұжырымдар жасайсыздар. Орындалу уақыты 20 минут. Жалпы оқушылар әлем мұражайларының бірін таңдап, олардың ерекшеліктерін анықтаңыздар, яғни бізде бірінші тапсырма бойынша. Жалпы мұражай дегеніміз не? Әлемнің постиндустриалды дәуірге енуі, яғни жаһандану, бұл 21-ші ғасырдың бас кезіндегі технологиялық, әлеуметтік және мәдени қайта құрулар қоғамның тарихи мәдени мұраға деген көзқарасын өзгертті. Мұраны сақтауға қамқорлық жасайтын басты әлеуметтік мәдени институттың бірі бұл мұражай болып табылады. Бізде бірінші тапсырмада, яғни әлем мұражайларын бірін таңдап, оның ерекшеліктерін анықтаңыз деп тұр. Яғни бізге 4 мұражай берген, өздеріңіз бір мұражайды таңдайсыз да, яғни оны қызметтік бағыты қандай, негізі қаланған жылы, яғни жәдігерлік көлемі қандай екен жазатын боласыздар. Яғни бізде Лувер мұражайын таңдадық. Мұражайдың қызметтік бағыты, яғни сәулет ескерткіштері өнер мұражайы болса, негізі қаланған жылы 1792 жылы, жәдігерлердің көлемі, яғни 300 мыңдай жәдігер болса, оның 35 мыңы залға ғана қойылған екен. Келушілер саны 9 265 260 мыңға жуық. Екінші тапсырма: деректермен танысып, қазіргі бұқаралық мәдениеттің жағымды және жағымсыз тұстарын кестеде анықтаңыз деген. А дерек көзінде жаһандану жағдайында этникалық мәдениеттің қатаң шекараларын шайылып, оның өзіндік этномәдени ерекшеліктерін сақтап тұратын жабықтығы жойылды. Этникалық мәдениетті діңгек тұратын ұлттық мәдениетке ол тек ресми мемлекеттік мәдениет қана емес, әртүрлі субмәдениеттердің, оның ішінде бұқаралық мәдениет те кіреді. Өзара ықпалдасу нәтижесінде пайда болған ұлттық мәдениет жиынтығы. Бұқаралық мәдениеттер тұтас емес, ол көпқырлы. Ең кішісі мариналдық қабат, одан кейін танымал жастардың субмәдениеті және де тағы да басқа жатады. В дерек көзінде қазіргі жаһандану процесі жағдайында бұқаралық мәдениет трансұлттық мәдениеттің болашақ үлгісі ретінде қабылданады. Баса қырынан этникалық құндылықтарға және этномәдени өзіндікке қарсы тұратын мәдениет ретінде түсіндіріледі. Мәдениет құндылықтары конвейерлік тәсілмен өндіру жолдарының тұлғалық шығармашылық мазмұнын кемітіп, адамдық жатсынудың жаңа формаларын қалыптастырады. Бұқаралық мәдениет үлгілері қазақ халқының ұлттық құндылықтарының түзуінен өту қажет. Яғни бізге бұқаралық мәдениеттің қоғамға ықпал ету жағымды жағымшақтар жасаса, яғни жағым жақтары жаһандану мен даму интернет ресурстарының кеңінен таралып субмәдениеттің қалыптасуы болса, жағымшағы дамушы еліктеушілікке бет бұра жатқаны. Қорытындылай келе, бұқаралық мәдениет барысында адам дамуға көбірек көңіл бөлу қажет, ненің дұрыс бұрыстығын айыра білу қажет. Ата бабамыздан келе жатқан мұраны әдет ғұрыптар мен салт дәстүрлерді ұмытпай, яғни оны сақтай отырып жаһандануға бет бұру. Үшінші тапсырмада рухани адамгершілік құндылықтардың саяси оқиғаларының әсеріне өзгеруі тақырыбында свод талдау жасаңыздар. Яғни күш жақтарына тоқталатын болсақ, жалпы білім беру жас ұрпақтың бойына өмірдің мәні, сүйіспеншілік, бақыт, сыйластық, татулық, бірлік, төзімділік сынды құндылықтардың тарту арқылы адамның қоғамда өз орнын табуына, қабілет дарының ашыла түсуіне, яғни ақыл парасатын дамытуына, яғни сәнді де мәнді өмір сүруіне қызмет етеді. Әлсіз жақтарын тоқталатын болсақ, технологияның қарқынды даму салдарында адамдар арасында байланыс нашарлап барады. Газет журналдар, кітаптар оқылмай, адамдардың сөздік қоры азайып жатыр.
мүмкіндіктер жалпы білім беру тұжырымдамасында жеке адамның рухани және күш-қуат мүмкіндіктерін ашу, рухани адамгершілікті қалыптастыру әрбір адамды дамыту үшін жағдайлар жасалуда. Қауіп-қатерлерден тоқтатын болсақ, технологияның қарқынды дамуы адамдар арасында шекараны біртіндеп аластады. Және де жақында ғасырлар бойы қалыптасқан және қызғымастай болып көрінген дүниелер болдыратады. Қазіргі уақытта дәстүрлі құндылықтар да белсенді түрде қайта қаралуы және де жақсы нәрсе әрқашан жақсы нәрсемен алмастыра бермейді. Негізінен қайта ойлау дегеніміз прогрессивті қоғамның пайдасы үшін құндылықтардан бас тартуды білдіреді. Онда бұрын ұят деген айтылғанда жетістік деп саналуы мүмкін. Оқушылар жалпы бізде жиынтық бойынша 11 ұпай. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 4-ші тоқсандағы жиынтық бағалау тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар!